Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттар еншісінде. Бүгін Арал ауданында Қазақстан Республикасы парламенті Сенаты мен Өзбекстанның Олий Мәжілісі Сенаты арасындағы ынтымақтастық жөніндегі комиссияның екінші отырысы өтті. Жиында Арал теңізін қалпына келтіру, Сарат жобасының екінші кезеңін жүзеге асыру, балық шаруашылығын және туризмді дамыту, өңірдің экожүйесін жақсарту секілді өзекті мәселелер жан-жақты талқыланды. Құрғаған теңіз табанынан жылына 100 миллион тонна құм мен тұз ішіп, әлемдік экологияға кері әсерін тигізуде. Сондықтан Арал теңізінің тартылуы жаһандық проблема. Бұл мәселемен Сырдария бойындағы елдер ғана емес, бүкіл әлем болып күресуіміз керек. Қасы жобасына баланған Көкарал бөгетінің басында бас қосқан екі елдің сенаторлары осылай дейді. Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтап қалу үшін салынған нысан бүгінде қайта қалпына келтіруді қажет етеді. Сол себепті Сарат жобасының екінші кезеңін тезірек қолға алу керек. Су ресурс Құстары комитетінің төрағасы Нұрлан Алдамжар осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстарды таныстырды. 2002 жылдан бастап 2008 жылға дейін құрылыс жұмыстары жүргізілген. Осы жаңағы Көкарал платинасының нәтижесінде біздің солтүстік Арал теңізінің көлемі 27 миллиардқа дейін ұлғайып, қазіргі таңда сол 27 миллиард суды біз ұстауға осы жерде мүмкіндік алып отырмыз. Одан бөлек бүгін таңға бұл жобаның екінші фазасын қазір фазасының техникалық экономикалық негіздемесін әзірлеудеміз. Ол жерде осы солтүстік Арал теңізінің көлемін ұлғайту жұмыстары, одан бөлек мынау Сырдария өзенінің дельтасын қалпына келтіру жұмыстары қаралған. Ол жаңағы екінші фазамыз. Ары қарай біз оны жаңағы жоспарлап іске асыратын болсақ, біздің жаңағы 27 миллиардымыз бізде 50 миллиардқа дейін көп суды ұстауға біз қолды жеткізетін боламыз. Сарат жобасының екінші фазасы жүзеге асқанда теңіз көлемі ұлғайып, балық аулау көрсеткіші екі есеге артуы тиіс. Сонда ғана Арал өңірінің экологиялық жағдайы жақсармақ. Бүгінде теңіз аймақта су маржанын өндіретін 10-ға жуық зауыт бар. Солардың бірі Арал Сия Фуд зауыты. Мұнда жылына 4000 тонна балық өңделіп, ТМД елдеріне экспортталады. Екі елдің сенат депутаттарына аймақтағы балық шаруашылығын дамыту бойынша атқарылып жатқан жұмыстарды және алдағы перспективалық жобалар таныстырылды. Балық шаруашылығын дамыту үшін әрине бірінші кезекте мол су қоры керек. Енді Көкаралда біз жақсы білеміз, проблемалар өте көп, кіші аралға байланысты. Суға байланысты көп. Өзі Сырдария өзенін тұтынатын негізінен Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстан және Тәжікстан осы төрт республика және Түркменстанның бір бөлігі тұтынады. Сондықтан да осы республикалардың арасындағы судың бөлінісіне байланысты көптеген проблемалар бар. Қазақстан өкінішке орай осы Сырдария суының ең төменгі ағысында отыр. Сондықтан да комиссия аясында осы мәселелерге заңды тұрғыда шешудің тетіктерін қарастыру біріншіден. Бұған біздің енді экология министрі де осыған қатысып отыр. Мақсат осы мемлекетаралық комиссияда шешілген суының үлесі толық бөлініп отырса, ол жақсы болар еді, нұрыс өндір болар еді. Біздің мақсатымызда келген сол. Көрдіңіз ба, мына балық заводы қандай жақсы шетке балық шығарады. Егер біз Аралды толтыратын болса, қазір енді 6000 тонна болатын болса, бұл неге 15000 тонна, неге 20000 тонна болмайды? Ол қаншама халыққа жұмыс, ол экономика, ол салық және халықты жұмыспен қамтудың бірден бір жолдарының бірі сол. Сондықтан да мақсат өзіміздің туған жеріміз, туған өлкеміз осы Аралды сақтап қалу. Аралға қатысты өзекті мәселелер екі ел арасындағы ынтымақтастығы жөніндегі комиссияның екінші отырысында кеңінен талқыланды. Жиынға сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев онлайн байланыс арқылы қатысып, Аралды қалпына келтіру және оның экожүйесін қорғау бағытында атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Сондай-ақ Арал мәселесі Қазақстан мен Өзбекстанға ортақ болғандықтан бірлескен жобалар жүзеге асырылып жатқандығын жеткізді. Главы наших государств на регулярной основе подчеркивают. Екі елдің мемлекет басшылары Арал проблемасын шешу және трансшекаралық су ресурстарын тиімді пайдалану маңызды әрі кезек күтілмейтін мәселе екеніне үнемі баса мән беріп келеді. Кезінде бірегей су қоймасы болған Арал қазіргі таңда өңірдегі елдер үшін орасан зор экологиялық проблемаға айналып отыр. Бұл ынтымақтастықты нығайту және Аралды қайта жандандыру үшін озық тәжірибе мен технологияларды кеңінен қолдануға мүмкіндік екені сөзсіз. Бірінші кезекте Арал мәселесі бойынша қазіргі проблемаларды шешуге байланысты мемлекеттік органдармен тығыз байланыс орнатудың маңызы зор. Қазір бұл бағытта жұмыс жүргізіліп жатыр. Экологиялық ахуалды жақсартудың бірден бір жолы құрғаған теңіз ұлтанына шөлге төзімді өсімдікке егу. Өзбек ағайындар бұл жұмыстарды әлдеқашан бастап кеткен. Тіпті 3 жылдың ішінде 1 миллион 700 гектар жерге сексеуіл көшетін отырғызыпты. Ал біздің өңірде президент тапсырмасына сәйкес 2025 жылға дейін теңіз табанындағы 1 миллион гектардан астам жерге сексеуіл егу межеленуде. Екі ел арасында осы бағытта бірлесіп жұмыс атқарылмақ. Глобальный масштабный характер тех экологических проблем, которые стоят перед нами.
Арал бұл орталық Азиядағы экологиялық проблеманың жарқын көрінісі. Бұл бір елдің аймақтың проблемасы емес, глобалды мәселе. Сондықтан халықаралық ұйымдардың күшін және жан-жақты ынтымақтастықты талап етеді. Осы ретте менің ойымша, біріншіден біз өзара қарым-қатынасымызды күшейтуіміз керек. Екіншіден біз парламенттік мемлекеттік бақылауды күшейтуіміз керек. Өзбекстан тарапын Арнасай бассейніндегі жағдай алаңдатады. Бұл да ортақ мәселе. Егер бүгінгі тенденция 10 жыл сақталса, біз ертең айдарқын пайда болады. Бұл әлемдік проблема болғандықтан мұндай жиындарға басқа елдерден, мәселен, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстаннан да серттестерімізді шақыруымыз керек. Сонда ғана мәселе шешімін табады деп ойлаймын. Комиссия отырысында Халықаралық аралды құтқару қорының Қазақстандағы атқарушы дирекциясының директоры Болат Бекнияз өңірдегі экологиялық ахуалды жақсарту мақсатында бірнеше жоба ұсынды. Оның айтуынша, теңізден шыққан шаң мен тұз әлі күнге дейін қанша көлемде және қай жерге ұшып жатқан туралы нақты мәліметтер жоқ. Сондықтан бұл мәселені терең зерттеуіміз керек дейді. Сонымен қатар кендір өсімдігін өсіруді ұсынды. Кендір өсімдігі бұрын кендір жіп жасайтын, ол да қазір сонда актуальный болып тұр. Өйткені ол жаңағы мақтадан да мықты екен, сапасы да одан жоғары екен. Батыс Еуропада соған өте сұраныс туып жатыр. Сол Өзбекстанмен бірге сол кендір мәселесін осы алдымыздағы 3 жылда ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Біздің жерде екі түрі бар кендірдің, екі түрі бар. Жабайы түрде өседі, оған ешқандай су да қажет емес, ащы сумен де қамтамасыз етуге болады ол кендірді. Кендір ол бүкіл текстильде пайдаланады. Жиынға қос мемлекеттің сенаторларынан бөлек Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының Қазақстандағы тұрақты өкілі Якуб Бериш пен Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қазақстандағы өкілі Кэролайн Кларинвал қатысып, аталған мәселелер бойынша қолдау көрсетуге дайын екендігін жеткізді. Әрине, су тапшылығы жыл өткен сайын өте өзекті мәселеге айналып бара жатыр. Мұны мамандар жоққа шығармайды. Сондықтан тіршілік нәрін үнемдеп пайдалану, суды аз қажет ететін дақылдарды егу мәселесін қолға алу керек. Комиссия отырысына екі елдің спикерлері, министрлер, сенат депутаттары, халықаралық ұйымдардың өкілдері мен ғалымдар қатысты. Комиссияда Арал өңірінің экологиялық мәселелерін сауықтыру жөнінде көп мәселелер талқыланды. Алда бұл мәселелердің барлығы сараланып, тиісті деңгейде ұсыныстар берілетін болады. Арал проблемасы бір күнде шешілетін мәселе емес. Сондықтан көршілес мемлекет өкілдері алдағы уақытта әріптестік байланысты мұнан әрі нығайтып, бірлескен шараларды жүзеге асырмақ. Әкімнің Жолтаев, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.